Алматы қаласы дін істері жөніндегі басқарманың қолдауымен Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігі Алаш автономиясының 100 жылдығына орай осындай кешенді шара өткізіп отырмыз. Күндіз конференциямыз өткен болатын, ғылыми конференциямыз. Алаш халықтарының мұрасы мен олардың өмір жолына арналған. Енді кешкілік сол Алаштың рухына арналған дәстүрлі жағы ұлттық музыка ән кешін ұйымдастырып отырмыз. Бұл енді Алаш зиялыларының қай-қайсысы болса да өнерге, ұлттық құндылықтарға, дәстүрге бір табан жақын болған ғылым білімді заманауи озық сол заманның ғылым білімін игере отырып және ұлттық құндылықтарды әрдайым жағы насихаттаушысы қазақтың сондай бір жағы ұлт үшін болашақ ұрпақ үшін, яғни біз үшін жандарын құрбан қылған біздің ұлыларымыз, алаш зиялылары бірі де қалмай 37 жылы атылды. Енді солардың әруағына тағзым етуі біздің парызымыз деп есептейміз. Біз осы биыл алаш автономиясының 100 жылдығына орай осындай кешенді шара конференция, концерт және шағын қолөнер көрмесін осындай ұйымдастырып жатырмыз. Енді өздеріңіз білесіздер, халық композиторларының қай-қайсысы да ұлт үшін күрескен, болашағы тағдыры үшін. Сондықтан біз тек қана алашпен ғана шектелмейміз. Сонау Өкіл Ыбырай, Жаяу Мұса, Ақан Сері деген сияқты бүкіл халық композиторлар, олардың бәрі де жер аударылған, қуғын көрген, неше түрлі жағы ұлттық мүдде тұрғысында қиыншылықтар. Яғни біз бүгінгі тәуелсіздігіміз үшін сол алаш зиялыларына, оның алдыңғы жаңағы толқын Мәшһүр Жүсіп, Абай Шәкәрім сияқты ұлыларымызға, халық композиторларына мында бір қарыздармыз. Енді біздің сол кішкентай болсын азаматтық әрі перзенттік борышымыз деп есептейміз осындай бір олардың рухына арналған шара өткізу. Елбасының рухани жаңғыру және болашаққа бағдарламасының аясында алаш автономиясының 100 жылдығына арналып ұйымдастырылып отыр. Енді биыл расында да сондай ерекше жыл, өйткені осындай бағдарлама қабылданды. Біздің елбасының жолдауында да осы керемет мақаласында да айтады жағы қан тамырларыңыздағы жағы ұлттық кодты ояту деп. Біздің ұлттық кодымыз қалай оянады? Әрине біздің тарихымыз арқылы, соларымыздың ерліктері, ата бабаларымыздың ерліктері арқылы, олардың өнегелі істері арқылы және осындай рухани мұралар арқылы қалған. Сол рухани мұраларды біз тірілтіп қопарған сайын жанымыз жаңғырып, өзіміздің болашаққа деген бағдарымыз айқындала түседі. Расында да біз өткен тарихты білмей, болашақты бағдар жасай алмайсың деген сөзінде терең мәнісі осы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында сиіп тұр. Және бүгінгі шараның ең жаңағы басты мақсаттарының бірі осы рухани жаңғыру бағдарламасын халыққа насихаттау және алаш автономиясының 100 жылдығын үлкен елдік деңгейде тойлауға атсалысу. Бұнда аймақтардан, Жезқазғаннан, Семейден, Астанадан келген өнерпаздары бар. Сонымен бірге сыбызғышы, күйші, тек қана ән ғана емес, халық әндері ғана емес, өнердің түрлі салаларын, ұлттық музыканың түрлі салаларын қамтылып отыр. Селезнев атындағы хореографиялық училищенің оқушылары мен студенттерімен керемет Тұрандала, Қырандала атты сахналық қойылыммен басталады кешіміз. Бұл жағы бүкіл сол сақтардан бастап біздің тарихымызды биімен, балеттік шоумен көз алдымызға елестетіп, сондай бір жағы халыққа әсер береді деп ойлаймын. Өйткені бұл балеттік шоу халықаралық деңгейде үлкен-үлкен жетістіктерге жеткен, әлемдік деңгейде мойындалған бұл шығарма, қойылым. Соны біз өзіміздің алаштықтардың рухына арналған кешімізде сонымен бастасақ деп отырмыз. Енді бүгінгі шара Алаш орданың 100 жылдығына арналып отыр. Биыл Алаш орда үкіметінің құрылғанына, енді тіпті мемлекетің деп айтуға болады да. Сол кезде енді бір автономиялық мемлекет боламыз деген ізгі ойлар болды ғой. Алаш ордашылар да соның құрылғанының 100 жылдығы
Соған осы мәдени шараны өткізіп жатырмыз. Оны ұйымдастырып жатқан Адырна этнографиялық бірлестігі, сосын Алматы қалалық дін істері комитеті. Бұған дейін Адырнаны өздеріңіз білесіздер, бірнеше мәдени шаралар өткізген, бір жан сала хан сері, жай мұса, мұхит, осы көп үлкен концерттер болды. Кейін Алатау ашылғаннан кейін осында өткізуге бел байладық. Орнына Жамбыл атындағы филармонияда түсетінбіз, көбінесе Ғабит Мүсірепов атындағы театрды пайдаланатынбыз. Бірақ мынау дәстүрлі өнер шаңырағы аталғаннан кейін осында өткізді ұйғарды ұйымдастырушылар. Енді бұл шараның негізгі мақсаты сол мына алашорда идеясын дәріптеу, оны жаңғырту. Оған мына музыкалық тұрғыдан келіп жатырмыз, өйткені алашорда идеясының көбі осы мына музыкалық сарындарда жатыр. Мына Иманшылдың әнінде, мына Қафездің әні бар. Осылардың барлығы сол әлгі сондай заман болды, ел ерге қарайды деген, сонда қараған ерлер осы иман ішіп береді. Осы біздің сол кезде 20-ші ғасырдың басындағы ұлы композиторлар, сол кезде олар мына әнімен күресті деп айтуымызға болады. Әнімен күресті деп айтуға болады. Сол кісілердің әндері осы концерт аясында жаңғырсын деген ниеттеміз. Соның бір айғағы, солардың көбі осы большевиктердің тұсында құрбан болды. Мысалы, Мәдиді 1921 жылы атты, Балуаншолақта 19 жылы жұмбақ жағдайда өлді, Үкілі Ыбырайды да 30 жылы өлтірді, Иманшылдықты 30 жылы өлтірді, Қапезді кейінірек өлтірді. Енді Сәкен, жаңа Мағжан, жаңа Ахмет Байтұрсын бәрін 37 жылы құрбан болды. Жалпы алаш идеясы сол 37 жылы былайша айтқанда құрбандыққа шалынды ғой. Бірақ ұлттық мұрат өлмейді, ұлттық өнер өлмейді, осының негізінде барлығы жатыр. Сондықтан осыны біздің мына ұйымдастырушылар жаңғырту керек деп шешті. Біз сол үдеден шығуға тырысамыз.
Oh.
өзіміз қожа болуымызды көксейміз деп армандағанда, сол асыл арманға қолымыз жеткен тұста оның жолында жанын қиған, өзі атылып кетсе де сөзімен өнегелі ісі, аманатымен арманы қалған тұлғалар рухына тағзым ету біздің парызымыз. Ендеше осы мақсатты орындауға арналған музыкалық кешімізді Сәкен Сейфуллиннің «Бабаларыма» әнімен бастаймыз. Орындайтын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Ғалым Мұхаммедин. Қу заман басқа салды, мұндай шақты қайтейін бедер құлдың жалғыз ақты. Ұрпағың өсіпөнген құрыл ел бол, деуші дай бабам тоқа әрбәтті. Естене байбек жәнде, берге аятым, қайғы деуші дой берген батым. Мехнат қиыншылып басқа түсті, жоғыдай істерімде ешбір қатемай. Орова есен мұра, жерім деді, қуандып қара тоқау елім деді. Қолдар деп қысылғанда бабаларым, сендерге асау балан сені беді. Жазғаным Бразилда, билегенім, таңдарды ұлықсыған илегенім. Әйел мен кедейлерге теңелдім деп, оларды өрге қарай сүйрегенім ай. Күлбіреп табандарай, баяулаған, қандығы бер көңілай қаяулаған. Ұрпағың жүріп мінген бабаларым, шоқ шығар мендей балан жаяулаған ел. Жаяулап дәнін таттым, талай елдің, аралап суын іштім, талай жердің. Еш жерде ат жөнімді сырымды айтпай, біреу болып сорлы жұмыс кердің ай. Табиғат өзгеші бұл, туған едім, білімді жастан бекем бұған едім. Қалықтың қорық көрген туын ұстап, әрдің жолын іздеп туған едім ай. Болса да жолым қиян, мехін атты, сол жолда бас шығылдым жалғыз ақты. Дәрияға қайық салған өр балаңды, қол денді бабалар әрбәтті. Дәрияға қайық салған өр балаңды, қол денді бабалар әрбәтті. Қайдасың тау
жарсаса бағаны. Асаматым аштым, аттанатым күн туды, тұлпар мәлі туым оста, аттанатым күн туды. Ел бастайтын қайдасан, көсемдерім, сөз бастайтын қайдасын, шешімдерім замана. Тәуекелге бел буап, бастап топта, тигізбесін жұрыққа жау, кеселдер замана. Азаматы алаштың, аттанатын күн туды, тұлпар мәлі туым оста, аттанатын күн туды. Ол бастайды қайдасан, ақындарым, өлім күйдің жебері, ақындарым замана. Алаш үшін жан пидау, бәріміз үзге. Сан қырлы өнер иесі Иман Жүсіп еді. Осы Иман Жүсіптің күрескерлік әндері алаш қайраткерлеріне рух беріп отырғаны аян. Сол әндердің бірі Сары Мойын. Сахнада Ерлан Төлеутай ағамыз. Ахырдан
айдан күннен жаңылды. Тербетіп бір қуыз қайын қайын.
жоқ түскен жерге бір арнаған. Көп қудым, көп тіледім қоңарланай, қайтейін жетер емес тас өмірім, алыстан көрінгенмен мұнарланай. Өзінен бестеп, кімді?